қаншама болғаннан сайын ашық болғанымдай зұраға тайыр самал сүйіп жан сүймеген жүзіңнен қояштай телміріп қауыл самал сүйіп жан сүймеген жүзіңнен қояштай телміріп ау қалған аман қауыл өткен қайтайын саған өкпелеудір ауа көрмедім жекеліктің зарбын қау өзім тартайын саған өкпелеудір ауа көрмедім зарбын қау өзім тартайын өзім тартайын біз тұрмыс тәшвишлерінен шаршаған уақытымызды әйне осындай лирикалық қосықларға сондай-ақ кітапларға жүгінеміз. Біз оларсыз керек болса өмірімізді көз алдымызға келтіре алмайтын халатлар болады. Әйне олар бізді рухи еркіндікке алып шығады. Ассалауму алейкум, кеуіл лирас көрсетуінің қадірлі ықыласпентілері. Адамзат жаралғалы бері оның ең бейбаха дөретпелерінің, ең бейбаха ашылуларының бірі бұл кітаплар. Кітаплардан инсалар өмір дауамында міннедар. Себебі олар хамеше бізді жалғыз қалдырмайды. Кеуіл лирас көрсетуінің әйне бүгінгі санында міне осы мазмұнда болады. Біз тағы да Бабажаным студиясындамыз. Көрсетуімізге бір қатар мәртебелі меймандар шақырып қойғанбыз, таныстырып өтемін. Республикалық балалар кітапханасы бөлім бастығы Айпара Нұрлаева, Қарақалпақстан ауыл қожалығы һәм агротехнологиялар институты ілми ісілер һәм инновациялар бойынша проректоры Атабек Алимов, Айжинез атындағы Нөкіс мемлекеттілік педагогикалық институты таянш докторанты Бахадыр Қыдырбаев. Сондай-ақ Айжинез атындағы Нөкіс мемлекеттілік педагогикалық институты таянш докторанты Гүлхан Нұрлыбекова. Бердағ атындағы Қарақалпақ мемлекеттілік университеті таянш докторанты Бибіғадиша Жолдасбаева. Жас дөретуші Әбдірашид Смайлов. Пайтақтымыздағы 45-ші саналы Ұлыма орта білім беру мектебі музыка пәні мұғалімі Бабамұрат Мәмбетниязов. Художник Полатжан Абдыремовлер бүгін студиямызда бізбенен бірге. Бүгінгі көрсетуіміздің тикарғы мазмұны кітап оқу, әмде кітап оқу мәдениет хаққында болады. Бахадыр, инсан кітап оқу арқалы әлем бойынша нелерге ерсе болады, яғни нелерден кітап оқымаса бос қалады? Кітап ұзақ дәуірді бастан кешерді. Ұзақ дәуірге осы күнге шекем жетіп келді. Һәм әртүрлі формаларда, әртүрлі көріністерде һәм мәдениет деген сөз сияқты кітап оқу мәдениеті деген сөзім пайда болды расында да. Яғни бұл жәметтің қай жерде білімін қай жерде рауажланғанын қазір кітап оқу мәдениетіне салыстырамыз. Мәселен, қазір ең кітап көп оқиды деген рейтингілер бар мәселен дүниеда. Мәселен, Финляндия, Европаның көп мемлекеттері жоғары дәрежеде. Қытай бар Азияда ең жоғары орындарда тұрады. Демек, бұлар қарап отырсаң бәрі рауажланған мемлекеттер, қарап отырсақ жүзде рауажланған мемлекеттер. Ал бірақ рейтингті біздер білмедік нешінші орында, бірақ көтерілу жолындамыз. Һәм себебі кітап оқымаған міллет білеміз қандай дағдарысқа жүз тұтқан, ол тарихтан мәлім. Бұл бұндай әмелиеттер жүде көп, әлбетте жүде көп. Қадір деген һәмме нәрседе болу керек. Қадірет деген зат біздің жәмиетте ең құнды нәрсеге айлану керек. Кітабым бұл қадіретке айлану керек, қадірет дәрежесіне көтерілу керек, қадірет дәрежесіне көрсету керек. Мәселен, өзбек әйелдер
бетке нәзір салсақ, қыздың сепіне Науайының шығармаларын сап біреткен. Жүдай бар бізге үлгі болатын нәрсе. Яғни сепінде сол Науайының шығармалары болсын, басқа шығармалар болсын. Яғни ол айрым аймақларда ол дәстүрге айланған. Ал бүгінгі күнде біздер мәселен өзім ілмей жұмысмам тікелей медиаға байланысты. Сұрау туылады, яғни балаларды қалай кітапқа аударайық. Қалай кітапқа жүрдің сол телефоннан алып, міне қандай қылайық. Бірінші сол ата-аналарға айтарым болады, бірінші өзіміз оқиық. Балаға кітап оқыту үшін ең әуелі өзіміз кітап оқымыз. Әлбетте. Мен балалар кітапханасына неге сұратында, сол Бахадырдың пікіріне қосыламын, өйткені кітап оқуды бірінші шаңырақтан ата-анадан бастауымыз керек. Адам дейді информацияның 13%-ын сезу арқалы, 17%-ын есту арқалы, ал қалған 70%-ын көру арқалы қабілет етеді дейді, сол айтқанымыздай балалар өзінің ата-аналарынан көрген затын істейді. Енді бүгінгі күні кітап оқымасылық дәрежесіне жетіп жатырмыз дейміз, бірақ қазіргі біздер көріп отырғанымыз кітапқа қайтып жатыр. Өйткені бір уақытлары кітап оқылмай кетті, һәм де қазіргі бір телефонлардың көбейіп кетуі және интернеттің жоғары дәрежеге шығуы біздің балаларымызды бір кітаптан аулағырақ алып кетті, алыстатып кетті. Бірақ та бәрібір электрон кітаптарымызды оқу арқылы да балалар кітапқа қайтып жатыр. Қазір енді балаларымызды кітап оқу үшін әр қилы бір қызықтырып, біздер өзіміз балалар кітапханасы қан егерлер сипатында бір қызықтырып, соларды кітап оқуға өздеріміз қала ішінде мектептерге көшпелі кітапханалар апарып көрсетіп, одан балалардың демалу орайларына барып, жазушы жайлармен ұшырасулар өткеріп, балаларды бір кітап оқудың бір қызықтыратын жолдарын іздеп көріп жатырмыз та. Және де олармен сол кітап һәм тұрмыстағы уақиғаларды байланыстырып, бір сұрау жауап түзіп, интеллектуал ойлар әзірлеп, сондай қылып біздер балаларымызды кітапқа қайтарып жатырмыз. Бүгінгі күнде көпшілік жасларымыз кітап оқуға емес, телефонға, IT тарауына емесе, компьютер сауатханлығына емесе, көпшілік ата-аналардың өздері де балаларын сондай бір дөгіреклерге беріп отырыпты. Олар IT-ді үйрену керек, компьютер сауатханлығын үйрену керек. Емесе, сол келешегі бар дейді. Яғни, ұстарауларды келешегі бар тараулар балаларым соны үйрену керек деп айтады да. Хәм бірақ олар ойламайды, кітап оқу арқалы бұл нәрсеге ерісуге болатығын, хәм кітапқа баланы қызықтыру арқалы сол нәрсеге ерісуге болатығын ойламайды. Бір күн сондай бір уақия болған. Мен әкем дастырханның басында кешкі ауқатты ішіп отырған уақытымызда Қарақалпақстан телерадио компаниясынан Мақтымқұлы хақында көрсету кетіп отырды. Сөйтіп әкем Мақтымқұлының әдеби лақабы қандай деп сұрады. Мен ол кезде 7-ші класпын. Білесіз, 7-ші класта Мақтымқұл хақында мәлімет беріледі, 7-ші клас әдебиет сабақтарында. 7-ші класпын, еле ол темаға келмегенімізді сылтау қылып айтайын деп тұрмын да, бірақ әкем айтты да, неге сен сондай үлкен ұлы шайырдың әдеби лақабын білмейсің деп. Кейін жылын сұрады, туылған жылын сұрады, неге білмейсің деп. Сол кезде хатта мен кешке ауқатсыз қалып ұйықтап сөйтіп сондай жағдай болған. Яғни бірінші кезекте ата-аналардың өздері бірінші өздерін тәрбиелеу керек кітапқа. Біздің әкем сондай өзі мінедашылығын білдіремеді. Сол уақытқа шейін неге еріскен болсам, оның кітапқа болған қызығушылығынан һәм сол қызығушылықты бізге сіңдіре алғанынан деп есептеймін. Мәселен, Шаудырбай Сейітовтың «Жаман шығанақтағы Ақтоба» деген кітабын мен әкемнен есіткенмін, сондай кітап бар екенін. Һәм ең бірінші рет оқытқан кітабы, яғни әдеби кітаптан Камал Мамбетовтың «Посханел» романын есапланады, яғни «Зобалаң һәм топалаң» деген бөлімдерін оқыдым, әкемнің ұсынысыменен. Бердақтың «Амангелді» поэмасын оқыдым, әкемнің ұсынысыменен. Осы әкемнің арқасында сол дәрежеге жетуімде үлкен бір себепші болды. Яғни бұл нәрсені неге айтып отырмын? Бүгінгі күнде ата-аналардың өздері басылама көтеру керек, өздері сондай балаларына сіңдіріп, сен кітапқа жақын болсаң, мынандай нәрсеге ерісесең деген нәрсені үлгі енді құс ұясында көргенін қалады дейді ғой. Бірінші өздері үлгі болып, өздері көрсетіп берсе ғана сол нәтижеге ерісе алады деп ойлаймын. Абдураш, соңғы оқыған кітабыңыз қайсы? Соңғы оқыған кітабым «Ілімі» кітап. Сол мнемоникаға, мидың ісілеуіне байланысты. Қазіргі күнде оқып отырғаным детектив жанрындағы роман.
Һәм киңге оқылар осындай кітапларды сәл көбірек оқып жүрмен себебі со өткен жылдары со Джордж Оруэлл басқа-басқа сондай ауыр-ауыр шығармаларды оқығаннан кейін сәл миымды демалдырып таза ауа кіргізіп сәл жеңілірек сатыларды оқып жүрмен әлі барынша жақсы пікірлеу үшін 10 кітап оқу керек ал бірақ қайсы 10 кітапты оқу керекін білу үшін 100 кітап оқу керек дейді ғой қандай кітапларды сіз ұсыныс ете аласыз жастарға өзіңіз қатарлы жастарға енді бұл нәрсе қызығушылыққа байланысты бірақ дегенменен мен ұлымалық бір белгілі бір жанрды белгілі бір авторды атап өте алмаймын себебі жаңа айтқанымдай талғамға байланысты бұл нәрсе бірақ дегенменен қазіргі күнде кітаптың романтизациясы яғни жастарға пропаганда қылынуы әсіресе социалдық тармақтарда белгілі бір дәрежеде менің ойымша сәл қатерек кетіп отырды себебі қазір көпшілік сол өзімнің теңдестерімнің фантазиясында ойында кітап оқудың экзотикасы қандай да бір айнаның алдында кофені демлеп алып отырып жаңағы сұп-сұлу кітапларды оқу һәм қызық жері ол кітапларды оқып отырғанда олар роман деп роман емес ілми кітап деп ілми кітап емес қандай да бір романтикалық бір адамның сол күйеулік кешірмелері белгілі бір дәрежеде күнделіктей қылып жазып қойылған болады һәм бұндай кітапларды оқу меніңше енді моральдық демалу үшін болуы мүмкін бірақ кітап оқып отырмын деп бұндай кітапларды оқып отыру оншалық дәрежеде дұрыс емес деп ойлаймын себеп кітап оқудың өзі бір адаммен сөйлескендей гәп та егер де сен өзіңнен ақылырақ адаммен сөйлеспесең рауажланбайсың сен өзіңмен ақылырақ адаммен сөйлессең сен қиналасаң түсінбейсің ол адамды ол адам саған сөзін қайталау керек кеңірек түсіндіру керек кітап оқуда табысындай егер де жаңағыдай сұп-сұлу болып айнаның алдында отырып бір чашка кофеменен әз етіп оқып отырған болсаң демек ол кітап саған пайда келтіріп отқан жоқ тек қана саған белгілі бір уақытыншалық ләззет беріп отырған болуы мүмкін моральдық қандай да бір искусстволық деп айтсақ болатын шығар бірақ ақыл ілімі тәрептен алып қарағанда дүния қарастың білімнің артуы тәрепінен келіп қарағанда ондай кітаплар қосымша ізденісті талап етеді ондай кітаплар инсанды рауждандыра тұрған кітаплар қайта қайта оқуды талап етеді түсінбеген жерлерін мүмкін интернеттен басқа жақтан я болмаса көп уақыт ойланып жүріп сондай бір драбллер бар айлап ойланып жүргеннен кейін мен өзім мәнісін деп бір жолда кетіп баратып түсініп қалған уақытларым болған бұл нәрсе тек қана ілімі тәрептен емес қарқынды физикалық тәрептен де болады мәселен спортпен шұғылданып отырғанда аяқ қолың ауырып қиналып жатыр ма демек бұлшықетлерің раужланып жатыр раужланудан алдын ауру болады ілімі дәрежені көтерілуінде де сондай сен қиналып жатырсаң ба кітапты оқуға түсінбей жатсаң ба демек ол кітап саған пайдалы мен ұсыныс еткен болар едім ләжі барынша авансат бір жұтым судай қылып жұтып жібереді тұғын кітап емес сәл бойыңыздан бәлентірек оқуға қиналатұғын сізге жаңалық бере алатұғын сізге жаңа ілім бере алатұғын кітапларды оқуға әрекет етуін ұсыныс еткен болар едім бағана қызымыз дұрыс айтты ата ананың рөлі кітап оқуда мен өзіме кітап оқуда менің ата анам себепші болған себебі бірінші екінші үшінші класстарда мектепте кезімізде жұмбақ беретін еді мектептілерде мұғалімдер сонда атам бір жұмбақ берген еді қардың асты қадырмақ мұздың үсті мұдырмақ түйенің үсті төсек оны білмеген ешек дейтін еді да сол жұмбақты тауың дейтін еді білмесең онда ешексің дейтін сөйтіп жылдар өтті арадан жетінші сегізінші оныншы он бірінші класстарда да бері тауа алмадым университетке кірдім бір уақытлары студент болдым студент уақытымда кітапханадан шықпайтын едім библиотекарлар алты болды елі қайта қоймайтын да болады дейтін еді да төртінші курсымда апрель айларында жаңағы бір жерлерден жаңағы жұмбақ тап болды астына қарасам жұмбақтың жауабын таптым енді бұл жерде айтпаймын сіздерім тауып көріңіз жүдә мақұл қардың үсті қадырмақ мұздың үсті мұдырмақ түйенің үсті төсек оны білмеген ешек бұл жұмбақтың жауабын тапсаңыз каналдағы комментарий бөліміне жауапларын жазсаңыз болады жүдә жақсы атабек ағам сіз көп дүния елдеріне барғансыз көп жерлерге саяхат еткенсіз ұлыма бүгінгі мәртебеге ерісуде кітапқа қай дәрежеде мінездаршылығыңыз бар енді кітапты не үшін оқимыз бағана дұрыс айттыңыз ең жақсы 10 кітапты ұсыныс ету үшін 100 кітап оқу керек кітап жазу үшін 500 кітаптан көп оқу керек та
Hazır kitaplar, özlerimizden kitaplar adamlarda özüne tartalmaya atırma. Demek avtor 500 kitaptan köp okumağında. Biz kitap ne için okuyumuz? Bilmegen nersemizde bilu için, bilip alu için. Mesela sabah ötkende de studentlerden düşünbegen zatlarınız var mı deyimiz, soru yok. Cevap yok ya mesela. Demek bilmegen nersen bilu için, nenedir bilu için ama bir zatı okup kelu gerek. Sonun için benim prinsipim, so, bilmegen nersen ürünüge hareket etu. İkinci prinsipim, bala vaxtımızda, student vaxtımızda köp kitap okudu. Оқыған нәрсемізді әмелді өмірде сынап көруге әрекет етуіміз керек та. Екінші басқыш. Елі бізде кітап оқу басқышынан ғана өте алмай отырмыз та. Екінші басқышта оны әмелді сынап көруіміз керек. Мәселен, география хақында. Мен географияны карталарды сызатын едім 6-шы класта география өткенде. Қалай сыздың деп сұрайтын едім. Ол картаны сызу аңсат, қияш түсіп тұрады айнаға, айнаға картаны қоясаң, үстіне ақ қағаз қоясаң, сызасың да. Сол үшін білмеген нәрсені білу үшін, мәселен, тарих кітапларында, география кітапларында Африка мемлекеттерін рауажланбаған мемлекет дейтін, Қытайды рауажланбаған мемлекет дейтін. Мен хайран қалатын едім. Кейін Еуропаға барғанда сырт елдер Қытайдың өзіне барған. Әдейі рауажланып кеткен. Мәселен, 30 жыл, 35 жыл дауамында өзгеріс бар экономикасында да. Бұл өзгерістер не үшін? Анализдеуіміз керек. Біздер сондай жағдайға түсіп қалмауымыз керек. Мұхаббат емес. Дүния менен бірге терілген гүллер, дүнияның көзінше берілген гүллер, дүнияға өзінше керілген гүллер мұхаббат емес. Бүлбүл зыбан болып сайраған тілдер, ашқылығын айтып қоймаған тілдер, құлақты ермеклеп ойнаған тілдер мұхаббат емес. Тек ұшқы дидарды жоқлаған сезім, тек кеуілдің қарнын тоқлаған сезім, жүрекпенен бірге тоқтаған сезім мұхаббат емес. Ұры бол, ғаззап бол, өлмесін инсап. Даңқын ада қылсаң қызыл тіл жұмсап, тәрипі сөзбенен берілсе аңсат мұхаббат емес. Гүлхан, сіз лингвист, тілшісіз. Сіз тілші сыпатында кітаптар, көркем шығармаларды тілші сыпатында оқисыз ба, я өзіңіздің қызығушылығыңызға қарап оқисыз ба? Көркем әдебиетті я тілші, я әдебиетші емес, әрбір адам оқу керек деп есептеймін. Қазір жәмиетте кімнен сұрасаң, мысалы, бос уақытыңда немен шұғылданасың десе, кітап оқимын, спортпен шұғылданамын деп жауап береді бірінші болып. Не үшін бос уақытта кітап оқу керек? Ұлы жазушы Бернард Шоу айтады, кітап оқу үшін бос уақыт күту шарт емес, оған уақыт ажырату керек деп. Сондай менде ең дәстүр көркем шығармадан рухи азық аламын. Һәм сол азығым тікарында ілми объектімді зерттеу үшін де пайдаланамын да. Өзі көркем шығарма оқып отырған кезде миымыз қосылып кетеді, бізде тілші болғаннан кейін һәмме нәрсені анализдеп үйренгенбіз да. Көркем шығарма бізлерге бірінші рухи азық, кейін объект ретінде қызмет қыла алады. Тілші ретінде қазір анализдегенде мен тәжірибе ретінде районымда екі бақшада тәжірибе өткізіп көрдім, балалар бақшасында. Бұл да қызығушылығым тікарында, яғни қазіргі өсіп келатырған нәсіл балалары келешекте осы қарақалпақ тілімізді сап түрде неше жылға дейін алып бара алады анықлау үшін не. Сонда мен екі бақшаны алдым объект етіп, онда тикарынан 3 жастан 6 жасқа дейін, 3 жастан басылап мектеп жасына дейінгі балалардың сөйлеу, рауажлану тілі қандай болып жатыр өзгеріс. Ол 4 тілді араластырып сөйлейді қазір. Қарақалпақ тіл, рус тіл, өзбек тіл, англичан тілі. Мен оны көріп расы хайран қалдым да. Бұл бірінші болып біздер бағана жоғарыда да айтып өтті. Ата-аналар кітап оқымайды өзі. Оның ата-аналарымыздың өзінің тілі сап емес, туры емес, дұрыс емес. Ал балалар ұлыма аты барсыз және сыртқы факторлар да болады. Телефон, смартфон, телевизор. Оннан біз өз ана тілімізді жақсы үйренбей тұрып, оған шет тілінен қосып атырмыз. Ол да бір фактор ретінде қызмет етеді. Төрт тілді араластырып сөйлеп отырған бала, ертең ана тілім қайсы деп үйретеді баласына. Сап тіліміз мынандай деп қайсы тілді үйретеді. Бұл мен үшін қызық тілші ретінде. Және балалар әдебиетіне айрықша әтібар берейік. Ертек оқымайтығын, ертекке қызықпайтығын бала жоқ ұлыма. Ешбір бала жоқ. Бірақ ертек оқып бермейтұғын ата-ана бар да жәмиетімізде. Соларды азайтсақ, ертек
тыңмайтығын балаларды көбейтсек, тілімізді де елді сақтап қалуымызға болады. Тыңдаушыларымыз айтып отырды, көп кітап оқу керек, себебі расында да біз кітаптың бір дәмін дейміз бе? Мазасын, талғам күшті болу үшін расында да әртүрлі кітапларды, әртүрлі жанрдағы кітапларды өзімізді сынап көруіміз керек. Неге әме кітап оқы, кітап оқы, кітап оқы дей береді? Қандай бір соны бір оқып көрейінші, қандай болады екен деп оқып көрді адам деген? Бұл жерде енді бір гәп бар, кітап оқымасаң адам болмайсың деген гәп айтылады ғой біздерде, мысалы жас үлкендеріміз. Сол нәрсе өткенде бір қысындырып қойды. Белгілі бір бизнесмен 2 сағаттық интервью алыпты бір блогер. Сол жерде кітап оқисыз бетсе яқ деді. Кітап басқа өмір басқа депті. Мен кітап оқымаймын, яғни уақытым жоқ дедім енді. Құлас, енді оқушылар көрген оны. Біздің оқушыларымыз көрген, енді қалай жауап береді? Енді бірінші нәрсе ол сен емессің де. Ол инсан ол сен емес. Себебі ол мыңнан бір болуы мүмкін кітап оқымай сол дәрежеге жеткен, бірақ оны кітап оқыған адамдар оның ісін жүртіп атыпты былай қарағанда. Ол бір өзі істеп отқан жоқ. Ал біз ол есапқа алмай отырыпты оқушылар, кітап оқып ерсікелер анағұрлым көплеу да одан. Рэй Брэдберидің фантазиясы бойынша кітап ең тикарғы құрал дерек адам цивилизациясын сақтап қалады. Яғни біздер адам цивилизациясын көз алдымызға келтіретін болсақ, көп дәуірлерді, ұрысларды, алғашқы жәмиет, одан кейінгі жасап қалу үшін күрес, одан кейін әсте-әсте сондай рухи ағартушылық түсініктерді өзінде қалыптастырып баратын басқышылар. Осы басқышыларды басынан өткерген уақытындағы жаңа сіз ең жоғарыда айтып өттіңіз, Максим Горький айтады. Дүниеде адамның ең үлкен жаратылысы кітап, ең үлкен ашылуы кітап. Бұл нәрсе соған алып келеді. Сонда жұмаққа алып келеді. Кітап оқымаған жәмиеттің, сол Рэй Брэдбери айтқандағыдай, жәмиет күтіп отырды. Яғни кітап оқымаған жәмиетті сондай қорқынышлы келешек күтіп отырды деген мәністе. Сон үшін тарихтағы болған уақиялар белгілі бір хүкімдарлардың дәуірінде өзінің идеологиясын, өзінің саясатын адамдарға сіңдіру, һәм олардың өзінің түсініктерін, өзінің дінін керек болса алып кіру үшін істелінген нәрселер есепланады. Біз тарихтан білеміз, кітапларға болған мүнәсебетлер түрліше болған. Біздің республикамызда, аймағында көп қана ескі қалалар бар, ескі қорғалар бар. Міне сол жерлерде кітапханаларда уақытында ілми кітаптар болуына қарамастан, ол діни кітап деген бәнелерменен жағып жіберілген жағдайларда, оны оқыған адамдар, оны сақтаған адамдар репрессия ұшыраған, қудалауға ұшыраған дәуірлерде болған. Ал керісінше өз күмдарлық қылып тұрған дәуірлерінде кітапты ұлығылаған патшалар, күмдарларда жүді көп. Обсерваторияларда ашқан елі дүниеде ешеді жоқ ол уақытларында. Атабеға, сіз қалай ойлайсыз? Сол біз үшінші ренессансты құрамыз деп атырмаз. Олар бәрші ренессанслар сол Орта Азиядан шыққан. Сол Орта Азиядан сол ренессансларды құрған инсанлар өзі кітапқа кітап арқылы ерсіген, мәселен, біз және үшінші ренессансты құруымыз үшін де кітаптың орны әхемиетлі. Мәселен, бірінші ренессанс дәуірінде, 9-ші, 11-ші, 12-ші ғасырларда, Бируни не үшін Бируни болды деген сұрау. Қиын айтын еді, бір күнлері зияратқа барғанымызда, сондай аңыз айтып қалды, гид. Бируни Мамун академиясы кітапханасы. Тек қана жылына бір рет ашылады екен, 21-ші март, Наурыз күні. Кіріп кететкен, ендігі жыл Наурызда шығады екен. Бируни. Демек, кітаплар сол жерде алым дәрежесіне, энциклопедист алым сипатында. Бируни тек математика, болмаса физик, географ деп айта алмаймыз. Музыкантан болған, ол философтан болған. Энциклопедист алым. Соның үшін, демек, кітап оқуда мен кейінгі уақытларда қызығып отырмын медитацияға. Медитацияны кітап арқылы оқу. Мысалы, Монте-Кристоның ақырғы рет оқығанда, мектеп дәуірінде 7-8 класта студент уақытында, кейінгі бір жылда оқығанда, сол түрмеде отырғанда қаһарман қараңғы жайға кіріп, адам не ойлайды? Медитация қылады да өзін. Мен қараңғы жайға кіріп, мысалы, аптада бір мәрте, бір сағат, жарым сағат отырып, өзіме келуге әрекет етемін, мен кіммін деген сұрауды беруге әрекет етемін, мен не қылуым керек, қандай планлар істеуім керек. Сондай біздерде ренессансты құру үшін бәрібір кітапханаларда көбірек оқу керек. Мен Еуропа мемлекеттерінде болғанда, Қытайда, Түркияда болғанда кітапханалар түнімен ашық тұрады. Мәселен, апа сізден сұрауымда, кішкентай балалар кітапханасы болатын болса, аптада күнлік келу саны қанша мәселен кітапханаға? Біздер күні-түні ашу керек деп
айтуым қиын, себебі оны қанатландырмауы мүмкін көрсеткіш. Әр бір мектеп оқушысы, студент болатын болсын, өзінің рауаждануы үшін өзіне реже қою керек. Бұны әлбетте кімдер талап етуі шарт емес, біздер өздерімізден талап етуді үйренуіміз керек та. Сонда ғана нәтижеге ерсіміз, сонда ғана жаңа библиотекаларға талап болады. Демек, білмеген нәрсені үйрену үшін ол кітапқа мұражет етеді. Сон үшін, меніңше, өздерімізге реже қойып алуымыз керек. Мәселен, біздер социальный сеттілерде балаларымыз басқа затларды іздеп жатыр ма, көріп жатыр ма, біздер сол нәрсемен күресіп, социальный сетте соны шығаруымыз керек. Соның керек екенлігін дәлелдеуіміз керек. Әм және осы жерде бос уақытыңызда не қыласыз деген сұраулар бар. Бос уақытың бұл бос уақытың. Мен бос уақытымда кітап оқимын. Ол өтірік, ол кітап оқыған уақытың. Дұрыс емес пе? Мысалы мен бос уақытымда не қылады? Спортпен шұғылданамын деді, экзерсайз қыламын деді. Ол бос уақыт емес, ол шұғылданған спортпен шұғылданған. Сол үшін бос уақытыңды есептемейсің, бос уақытың болады. Сол үшін дұрыс сұрауларды дұрыс беру керек те, кітап оқыған уақытында неше бет кітап оқисың, мәселе. Сонда мен пікірлерім. Қазір күндері сол күннің ыссуы, демалыс уақытылары деп жатырмыз ғой. Балаларымызға келеді, балаларымыз келмейді деп айтпаймыз. 25-30 мектеп оқушыларынан келеді, үлкен жастағы кітап оқушыларымыз бар. Солармен кітапханамызға. Енді кітапханамызға келмейді ғой, мектептер енді алсызғын сылтау етеді, жаңағы оқымайтын адам бәрібір сылтау табады ғой. Сол үшін бізде өзіміз балалар бақшаларына кітапханамызды апарамыз. Одан кейін мектептерге кітапханамызды апарып, өзіміз сол жерлерде де сондай кітапханамызды оқытуға әрекет етеміз. Одан кейін әрқайсы таңғылар өткеріп жатып, мысалы жазғы маусымда сол келін кітап оқимыз, мен сүйген әдеби қаһарман деп онлайн таңғылар өткеріп жатырмыз. Бұларға да енді қызығушылығы бар оқушылар қатынасады. Фондыңызда балаларға тиесілі қандай көркем шығармалар бар? Енді біздердің кітап фондымыз, сол 75 мыңнан астам кітап фондымыз болса, енді балалар әдебиеті бәрібір де аз. Қазіргі уақытта сол 15 мыңға жақын балалар әдебиетіміз бар, оның ішінен біздерде латын графикасындағы әдебиет бар, одан амазды. Қызығушы балалар бірқатар оқып болды есабында да, одан кейін олар интернеттен және де өздеріне керекті ақылды рауаздандырушы ойларымыз бар, соларды ойнайды. Одан кейін өзіміздің оқу залларымызда сол газета журналдармен таныстырып, балаларды сол кітапқа қызықтыруға біздер әрекет етеміз бәрібір де кітапханашы болғаннан кейін. Енді бұны бір тәрбиелеме тек кітапханашының уазипасы емес, әрі біргелікте мектеп мұғалімдері болады, бізде әдебиет мұғалімдеріне, әдебиет мектептердегі сол класс басшыларына да біргелікте істесек деп, жазушылар алқабына бәріне барып, өзіміз қолдан келгенше әрекет етіп жатырмыз кітап шығаруға. Сәулетімізді және де дауам еттіреміз, бірақ қазір жақсы бір жаңа атқаруды қосып тыңдайық. Бәшеден өзіңді сұлу деп танып, ашық болғалым өзіңе анып, жүрсің де алыста ұшқыңда жанып, мені қаслау ұмытпа көзім, жүрсің де алыстау ұшқында жанып, ойлап мені қаслау ұмытпа көзім, саған анап қанша тары екен біз бір нәзі саздың, менің дидарымды ұмытпа көзал, жұп тары екен біз бір нәзі саздың, менің дидарымды ұмытпа көзал, мені қаслау ұмытпа көзің. Көрсету дәстүріне бола саз бен сөздің арасын қашықтатпай, қазір біз лирикалық шегінен сипатында поэзиялық өрнектерді тыңдасақ. Ибрайым Юсупов, ішкі пиаласы. Ішкі пияласын ұсындың маған, ішпей ақ мәз болып қалып кетер ме? Қуанышымның бәрін саған қалдырып, қайғы дәртлерімді
алып кетермін. Әлеп шыруан барған ғарып ашықлар, бізің дәртке төзбей бізден қашықлар. Жаңадан хауш алып көне қосықлар, сен деп ұшқы сазын шалып кетермін. Мағандар кәремес дүнияның хәзі, құлағыма кірмес шадлықтың сазы, жұрт саған ынтызар болсалар мәзі, мен сенің шығында жанып кетермін. Әр не дегеніне мен тайын едім, ермек етпегіне дым қайым едім, бір бейнелел жүрген Ибраим едім, енді ашық аяз болып кетермен. Мұқағали Мақатаев, бақыт деген не өзі? Бақыт деген не өзі? Баслады көп таласты, бірі оны үйден ізлеп, бірі қырдан арман асты. Бірі айтты, бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегінсе кисең, жесең, соның өзі бақыт емес пе? Бірі айтты, яқ, бақыт деген қолың жетпес мәнсап қой, жұрттан жүрсең биік болып, соның өзі жақсат қой. Бірі айтты, бақыт деген тұлпар мұнып той тойлау, ісің болмай хеш кім менен қарның тойса карта ойнау. Бірі айтты, бақыт деген сүйген ярың менен перзент қой, ұмытылғанға рысқың келсе, соның өзі жақсат қой. Пікірлердің таласына мен ұсылай мен жолықтым, бақыт адам баласына келмес аңсат соны ұқтым. Без бимен мен баладан да, байлықтан да, ярдан да, мәнсап жетпес ешбір адамға бөлістіріп алғанда. Үміт үзбей іздер олар таңлап сол бір хақлықты, іздемеңлер алыстан жүректен тап бақытты. Құрметті меймандар, классик шайырларымыздың қосқыланынан бір келте тыңладық. Бізге де ілхам келді, рұқсат берсеңіз, мен де өзімнің қосымды оқып берсем. Сайыз дариялардың, сайыз сөздердің, терең иірімлерін әлсіз қылып қой. Мұхаббат жолында мына біздердей, ашықлар соқпағын қарсыз қылып қой. Құс өтпес шөлдердің маралы яңлы, арқаның аязлы самалы яңлы, Азияның айбатлы аралы яңлы бізді мұхаббатқа шөлір кетіп қой. Қиясылар кезбеген шөллерден жүргіз, Нұраддин өтпеген көллерден өткіз, Алтай тауларындай беллерге жеткіз, ішкі жолларында сәуірлетіп қой. Ғариб Шахсанемнің кеулі дағылансын, Зухра тайырлардың сазы тарылансын, біздің мұхаббатқа бәрі таңлансын, қалбімнің қызғынын әуірлетіп қой. Аспан жұлдызларын түсіріп кетсін, түскен жұлдызларды құс іліп кетсін, бәрше сүйілгенлер қысынып кетсін, мұхаббат заңларын түсіндіріп қой. Еркімнен айырып, асықтырып қой, мені жамалыңа ашық қылып қой. Күнде дүниеде біздерде дүния жаһан майданына шығалатын шығармалар бар. Біздерде бұндай шығармаларды тек таныту, дамыту аз болып отырды. Сол нәрсе ереде рауажланса, мен ойлаймын келешекте жастар дан сұраған уақытымызда мен ақырғы рет Шаудырбай Сейітовтің мына кітабын оқыдым. Мен ақырғы рет Жиенбай Ізбасхановтың мына қосығын ядыладым деген пікірлерді, жұмақларды естеміз. Дұрыс айтасыз. Олар ең дәстүрлі сол балалар әдебиеті бойынша көптеп шығармалар жазған, мәселен Мәтмұратовтың Ақтерек көктерек, Шадырбай Сейітовтың Үшбелек, Кеңесбай Каримовтың жақсы балалар қосықтары бар. Олардың хәмесін сол балаларға жеткеру керек. Біздің бүгінгі дәуірдегі ең актуал мәселелеріміздің бірі оның балаларға жеткеру керек деп болғаны. Олар оқиды, жеткерсе оқиды. Сократтың айтқан бір пікірі бар: менің данышпандығым менің еш нәрсені білмейтұғынлығымды білуімде деген. Әм кітап оқудан да ең тек арға келіп шығатығын нәрсе осы, яғни біздер еш болмаса өзіміздің білім дәрежемізді туры бақалап алуымыз. Негізінде Сократтың бұл пікірінің астарында жүде үлкен нәрсе жатырды. Мәселен, 95% сұраулардың дұрыс жауабы білмеймін деген жауап деген бір ойшылдың пікірі бар да. Һәм бұл ақиқатында дұрыс, бұл ең кемінде негізінде көпшілігімізде одан да көп. Яғни біздер білмейтұғын нәрселеріміз қанша, әм одан асып кеткені білетұғын нәрселеріміздің өзі негізінде қате болуы мүмкін, я болмаса біздер білмейтұғын болып шығуымыз мүмкін. Себебі білу басқа, сену басқа да. Әм бұл иммунитетті, бұндай анализді қалыптастыру ұшынан адам көбірек кітап оқу керек болады. Себебі осы білімсізлік
тіпті аңлаудың ноқатына жетіп келген кезден бастап адамның потенциалы ашылып басталады. Мәселен, өзі ілім деген нәрсе, білім деген нәрсе, һәмме нәрсенің атын білу деген анықлама бар. Мәселен, біздер тасты лақтырсақ жерге түсуі, бұл Ньютонға шекем ілім болмаған, бұл табиғи құбылыс болған, һәм Ньютон оған гравитация деп ат беріп, оның анықламаларын білгеннен бастап, біздер сол білімнен пайдаланып, космосқа шығу дәрежесіне жетіп бардық. Осы нәрсе бұл еледе бұндай нәрселердің көп инсаният үшін ашылмаған нәрселер, һәм бұл нәрселер қашан ашылады, біздер бұл нәрселерді білмейтұғынлығымызды аңлаған кезімізде. Бұл нәрселер табиғи қабылдап жүре беретін болсақ, ол нәрселер сотұрысында табиғи құбылыс болып тұра береді, һәм инсанның қолына бағынбайды. Сол нәрсе білімге айланған күннен басылып, бұл нәрседен инсан қандай дәуірде жүрді пайдалана алуы мүмкін, һәм бұлардың барлығының тикарында әлбетте сол кітаплар, кітап оқу жатады. Себебі әр қандай түрдегі білімнің ең жақсы формасы кітап болады. Дұрыс, қазіргі күнде басқа деректер көп болуы мүмкін интернетте, социал тармақтарда, бірақ дегенменен таналып айтатын болсақ, бұл деректердегі бар мағлұматтардың өзі қайта ісленген, қайта оралған, һәм басым көпшілігі қандай да бір мақсат жолында манипуляция қылынған кітаплардың үзінділері негізінде. Һәм егер де біздер кітап оқымай тек қана сол деректерден тікелей ала беретін болсақ, көп қате пікірлерге барып қалуымыз мүмкін, көп алдам қалуымыз мүмкін, адасып қалуымыз мүмкін. Соның үшін түбінде айналып келгенде ең тикарғы деректен ала берген мақұл, яғни кітап оқи берген мақұл деп ойлаймын. Оқыған кітабыңды әмелде, өмірде пайдалану хақында сөйледім. Мен бір уақытлар әзірем туризм тарауы бойынша ілім зерттеу жұмыстары, һәм гид болып жұмыс істеймін Қырбасында. Сонда бір күнлері жаңа қызымыз Камал Мамбетовтың Тосқан ел романы хақында айтты. Сол романның арт бетінде бір мемуар бар Камал Мамбетовтың, бір рус профессорымен бірге поезда кетіп бара тұрған мемуары бар. Оқыдыңыз ба? Саяхатнама. Сонда бір тақта көпірдегі бір трагедия уақиясы да. Осы уақияны мен өзімнің тарауыма кірту үшін тақта көпір линиясында маршрут істедім. Шетелдерде деген келген туристерді апарғанда хайран қалды. Ол біріншіден махаббат историясы, тарихы, екіншіден біздердің елімізге сырт елдерден ілімпаздардың келуі, студенттердің келуі, революциядан алдыңғы уақытлары, кейінгі уақытлары, практикаға келуі, біздердің жастарымыздың ілімге құштарлығы сол дәуірдегі. Анализденген, пікірлер білдірілген сол кездегі. Бұл біздер тарапынан емес, жаңағы орыс профессор тарапынан өмірінен өткерген, һәм сол трагедия ақында сол жерде несі бар. Соны өмірімізде пайдалануға басқа тараулардың әдебиет, көркемөнер тарауларымен біргелікте интеграциясын тәмелеміз керек. Сонда ғана біздер рауаждаламыз. Кітап шығарып жатырмыз, жаңағыдай баспаханалардан бұйырып ақылынып жатыр, мемлекеттік гранттар шөлкемнестіріліп жатыр. Жеке сектордың кіріп келуі кітап оқуға қызығушылықты арттырады. Бұл біріншіден кітап өзінен өзі рауажданады. Рауажданған сайын оған, мәселен, базар экономикасына өттік деп жатырмыз. Базар экономикасы бойынша дүниежүзі глобализация кетіп жатыр. Демек, бұл тарау өзінің өзі әсінен рауажданатын тарапы бар. Бір жағынан біздер ғам президенттерімізге етібар беруіміз керек. Біріншіден бағана докторантымыз айтты, қандай кітап оқисаң, аған кітап оқып бере ме, ертек айтып бере ме. Сондай шаңарақта біздер дәстүр дәрежесіне, қадірет дәрежесіне, һәм күнделікті вазипа дәрежесіне жеткеруіміз керек деп ойлаймын. Бұл жерде жиналған инсандар, біз ең кітап құмар инсандарымыз деп дауайгерлік қылайық емеспіз. Тек қана біз пікір алысу, өзіміздің жеке пікірлерімізді баян ету үшін келіп отырмыз. Біз қалер едік кітапты бір сүйуші, кітапты оқымасаң бұны қорламау, бір оны құрмет көзқарасымен қарауға әрекет етсек дұрыс болар еді. Японияда кайзен деген принцип бар екен. Ол бойынша кіші аз ғана, бірақ тұрақлы әрекетпенен жоғары нәтижеге ерсу. Кітап құмарлық дегенде жатып алып, талапты қойып кітап оқу деген ол емес. Мәселен, бір күні, бір қала күні 100 бет кітап оқып, кейін оқымай қойғаннан күніне бір 10 бет оқиық, анан осып кетеміз олардың саны. Тұрақ, бірақ тұрақлы болсын, және соны алсақ, біз кітап оқысақ, ол адам әстен өзінде өзгерістер сезе бастайды. Ойлауында, сөйлеуінде,
өзгенің салалармен сөйбетті де, ол білінет бәрбір. Бір салалар айтады, мен кітап оқымаймыз, оқыған затым ядымда қамайды. Әлбетте ол кітап, әдеби кітап ол ядымда сақлап қою үшін оқылмайды. Ол инсанның денесін тік қалда ұстап тұру үшін аз қауқат қандай керек болса, инсанның рухият үшін, оның рухы үшін кітап сонша елі зәрі. Мен осын сөйткен болар едім, Ахмат Лұтфы Қазанчы, Саид Чамлиджа деген түрік жазушылар бар, соны оқуды осын сөйтемен қатты тәрбиелік ахметке ие. Себебі түркі халықтар бәрібір өзгеше бір бағдарға ие деп есептеймін. Және де ұсыныс еткен болар едім, жас ата-аналарға өзімізге ұқсаған. Себебі біз перзент көру алдынан ойлай бастадым, демек біз айтады ғой, университет диплом алу үшін университетте оқимыз, айдаушылық куәлігін алу үшін оқимыз, бірақ ата-ана болу үшін біз неге тайярланбаймыз. Һәм біз іздей бастадым кітаптар. Һәм ең маған ұнағаны Япониялық инсан Масаро Ибука деген, үштен кейін кеш деген кітабын оқыдым, һәм жүде ұнады. Алды-қашты гәплерден тыс жазылған, қысқа тұжырымлы әжайып етіп жазылған. Сол үшін һәр бір ата-ана бұл кітапты оқыса өзіне пайдалы болады. Бір данышпан айтқан еді, кітап құмарлық нәсілден нәсілге өтсе, ол уақытта біздер сол кітапханаларымызда бар кітапларды жеткізіп беруіміз мүмкін емес болатын жағдай екен де. Сол үшін барлық оқушыларды, мектеп оқушыларынан бастап, мен кітап құмарлыққа шақырамын. Өткені менің ұсыныс ететінім, көркем әдебиетті көбірек оқыса. Қазір социалдық тармақтардағы әрме бірінші нәубетте комментарияға қарайды. Сол комментарияларда бір қателер көп, қателерге соларды көп біз ашынып кетеміз де. Сол үшін көркем әдебиетті оқыса, олардың жазуға дегеннен бір өздерінің дұрыс жазар еді. Егер қате жаза берсе, адам үйреніп те кетеді де. Қате жазуын өздерін қате деп үйреніп кетеді. Соның үшін сол әдеттегі әпуа жағдайға айналып қалады. Сол үшін көркем әдебиетті көбірек оқыса, мен ойлаймын, оқушылардың жазуы да бір дұрысланар еді деп. Мен де өзі сол мектептегі өткізген тәжірибемнен келіп шығып, жаным ашыған халда әрбір сөз әмеліменен көз ал дейді ғой. Соған тикарланып, қазірде екі қарақалпақша балалар үшін кітапты баспадан шығару алдында тұрмыз. Бұл біреуі саяхатшы Мурзик деген, үш тілде, қарақалпақ, рус, өзбек тілінде. Һәм Ганс Кристиан Андерсеннің Дюмовичка деген шығармасы бар. Оны білмейтұғын бала жоқ десем, қазір қателесетұғын шығармам, бірақ пәннеміз білдік, уақытында көрдік. Мультфильмлері бар еді, оның басқа тілдерде де бар, бірақ қарақалпақша аудармасы жоқ. Мультфильмі де жоқ, шығарманың өзі де аударылмаған. Соны қарақалпақ тіліне аудардық, һәм оны һәм оқитұғын, һәм бояйтұғын форматта шығарып жатырмыз. Сол екі кітабымыз баспадан шығу алдында тұрып тұр. Қарақалпақ балаларына үлкен сауға болады бұл. Полатжан Харман, күніменгі сәубетлерімізден тәсірлеріңіз қалай болды? Мен да сурет салып отырып, бір басқаша тәсірлермен сурет жаратуға, мына музыка, одан кейін мына шайырлардың айтып отқан пікірлері ұлыма, Қарақалпақстанның жастарының келешегі хақында айтылған пікірлер осы композицияны істеп отырып, маған бір басқаша түрткі беріп тұрды да. Әзірше мен мына картинаның мәнісін айтпай тұра берейін. Болатжан, картинаны классметлерімізге көрсетейік, сөйтіп біргелікті бағасын алайық. Құрметті меймандар, сізге картина маған оға да ұнады, классметлерімізге де ұнаған деп ойлаймын. Сіздерге қандай тәсір жасады? Маған мына екі шөп құстың реңі жүде ұнап тұрды, һәм фондағы батып отырған құяштың реңдері дым жарқын һәм сұлу болып тұрды. Менің қиялыма ең бірінші келген нәрсе бұл құрғаған аралда батып отырған құяш, һәм бұл екі құс болса өзінің тұқымлары, яғни болашақ пала-паларын келешек тастап кете алмай, көзі қимай, һәм ана туылған жерді де тастап кете алмай, сол жерде ілашсыз қалып отырған құслар деп көз алдыма келді ең бірінші. Қандай жақсы тәрбие болды. Сонда ұнады, себебі мәселен жоғарыда айтып өткендей, құяштың батуы бұл құяштың шығуынан дерек береді. Яғни құяш батып жатпа, демек ол шығады әлбетте. Бұл құстар болса, бір шаңырақтың тымсалындай көріп тұрмын. Ата-ананың перзентлеріне болған, һәм өзара болған бір мұхаббат, һәм құрметі бір сәулеленген сияқты. Менің пікірімше, мына кеменің тұрысы толқынданып, толқынға қарап бара тұрғандай көрініп тұрыпты. Сол арал теңізінің толуы, ар жағындағы құяштың
батып баратырған көрініс сұлу салынған, һәм де құсларымызды бір ата-ана есабында көрсетек, мынау олардың ізінде перзентлеріндей боп, мен бірінші көргенде сондай тәсір етті. Құмыр құсы. Сон үшін бұл жерде құсты таңлап алғаны өзінің идеясына сәйкес келген деп есептеймін. Һәм бұл жерде екі ата-ана құс бұл біздердің келешектегі, Қарақалпақ халқының келешегіндегі ата-аналар һәм өз ұясында тәрбие менен өсіп өну менен бәнд екенін білдірді. Һәм бұл жерде бірінші болып көзге тасланатын нәрсе екі ата-ана құмырының ұлымалық картинадағы реңлерден тікелей көзге тасланатын контраст, яғни қарама-қарсылық. Һәм бұл меніңше әулетлер ортасындағы парық, яғни арттағы құрғақлықта тұрған корабльдер бұл жерлерде қашанлардыр теңіз болғанлығын, һәм қазіргі уақытта оның жоқ екенлігін көрсетіп тұрды. Бұл Қарақалпақстанда экологиялық проблема. Һәм бұл екі құмырының реңі де сол өтініштен дерек беріп тұрды. Бірақ олардың мәйекелерінің реңі осы картинканың ұлымалық фонының реңі қандай болса сондай. Яғни кейінгі әулеттің осы нәрсеге қалыптасып, олардың солай өсіп отырғанлығы һәм солай давам етуі дегенде бір қандай да бір мәністегі абсурд, хақиқи искусство да. Қай тараптан қарасақ, қайсы ноқаттан қарасақ, әркім әртүрлі өзі үшін мәнісі шығарып ала беруі мүмкін. Художникке рахмет айтамын, диққат атыбарын еше қашалғыма суретін соққанға. Келешек әулет үшін осы жерде бір-біріне сүйеніш болу керек екенлігін, һәм солардың келешегін уайымлап отырған екі құсты. Бұл адамның тағдырын, адамзаттың тағдырын, жердің тағдырын, Қарақалпақстанның тағдырын суреттеген деп ойлаймын. Меніңше де бұл картинада жаратылыс, күннің батуы һәм шығуы, ненің ақыры, я болмаса әуелі, я болмаса соңы, я болмаса бақилық, я болмаса пани хақында недір, қайсыдыр өмірдің абзалық, я болмаса кері тәрепілері хақында картинада сөз етілген. Көркем шығарманың жаратушысының өзінің пікірін білгіміз келеді. Мархамат Болатжан. Міне жақында мен ұстазым Тимур Сулайманмен бірге келіпті. Қашқадария ойлаяты Ғилан ауылында, таулы жер, сол жерде түретушілік сапарда болдық. Мен сол Ғилан ауылының бір тарихын сұрасында осындай таудың төбесіне қалай қалып кеп қалған деп. Таудың төбесінде бұлақ бар екен. Сол бұлақтың атырапында санаулы үй алдын пайда болғанда, сол су бар жерде тіршілік бар. Сондай әсен сол тіршілікке адамдар келіп, көшіп келіп, қазіргі уақытта уже 7000 қожалыққа жеткенде ауылдың саны. Қараңмен мына жерде қандай зат айта жатқан судың атырапына халық жиналып отыр. Бұл жерде тіршілік пайда болып отыр. Бірақ мен мына картинада Қарақалпақстанды суретлеп қойған. Һәм Қарақалпақ халқы есебінде сол арал құсларынан, арал атырапында жасайтын құсларды Қарақалпақ халқы деп суретлеу әрекет еттім. Яғни құрғап шөл үстінге айланса да өзінің ана уатанын тастап кетпей, һәм сол жерде алтын әулетін, алтын деген себебіне біздердің келешекте әулетларымыздан үмітіміз көп, сондай өзінің алтын әулетін тастап кетпей тәрбие беріп жатыр. Һәм осындай құрғақшылықтың барлық қиыншылықтарына шыдап өмір сүріп жатыр. Әлбетте ол не қылсам болады, бұл мәрттік, һәм бір жағынан құрбандық десем болады. Картинада мен сол Қарақалпақ халқын не қылаймыз, мына символ ретінде сол құсларды суретлеуге әрекет еттім. Жақсы. Әжайып картинамен сізді құттықлаймыз. Біз көрсету басында ескертіп өткеніміздей, көрсетуіміз пайтақтымыздағы пайызлық орындардан бірі Бабажанов студиясында жазып алынбақта. Біз қауендерлік еткерлік үшін студия администрациясына өз мінделдаршылығымызды білдіреміз. Сонымен қатар бүгін студиямызға келіп, біздің менен сәуетлескерлігіңіз үшін де, өз пікірлеріңізді білдіргенлігіңіз үшін де сіздерге өз алдына мінделдаршылық білдіреміз. Құрметті көрсетуіміз ықыласпентілері, кеуіл лирасы көрсетуі бәрқа сіздің кеуіліңізде, қалбіңізде, үйіңізде. Ал сіз болса, біздің бәрқама диққат ітібарымыздасыз.
Азыр жаңыл атқаруда қосық бенін бүгінгі көрсетуімізге біз шумақ жасайбыз. Келесі көрсетулерді көрсекенше аман болын. Бақыт аттай шаба, жасқа жас құса, менде зерігі жоқ, жолымды тосар. Не деп айтарымның есабын таппай, сонда да мақсетім бірінші босам. Не деп айтарымның есабын таппай, сонда да мақсетім бірінші босам. 18 бәхірім өтті қайларда, сәуіт аллар шайқа алдыма сайларда. Бәхірім өтті қайларда, сәуіт аллар шайқа алдыма сайларда. Ау, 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 айралық шыжыры аяққа түсіп, бара алмадым сен жау саған жайларға. Айралық шыжыры аяққа түсіп, бара алмадым сен жау саған жайларға. Бара алмадым сен жау саған жайларға.